қайырлы күн құрметті көрермен біздің бүгінгі әңгімеміздің тақырыбы абай дала данышпаны алдымен кішкене ііі ә, экскурс жасап алайық абай бізге несімен не керек қазір ғалымдардың анықтауынша әлемнің сексен пайыздайы стрессті жағдайда өмір сүріп жатыр дейді бұның барлығы мынау галактикада жердің бетінде болып жатқан келеңсіз жағдайлардың салдары сияқты міне біздің елімізде жер бетінде жасап жатқан ұлт мемлекет ретінде осындай бір кездерді бастан кешіріп жатқандаймыз біз осы уақытқа дейін үш жылға жуық уақыт отаршылдықтың ә, кезеңін басымыздан кетіріп алла тағаланың рахымы түсіп біз ә, осыдан отыз жыл бұрын тәуелсіздік алдық ал енді ә, тәуелсіздік алғаннан кейін айырылып қала жаздаған дінімізден тілімізден енді иелік жасап өзіміз әлеуметтік қоғамдық рухани дамудың даңғыл жолына түсеміз деп едік бірақ керісінше болып кеткендей сияқты қазір міне осы жерде айта кететін ә, бір жағдай біз марксизм ленинизм ілімімен өмір сүріп келдік сол марксизм ленинизм ілімі керек десеңіз ресей империясына қызмет еткен екен ал бұның барлығы түптеп келген кезде әр елдің әр жердің өзінің ұлттық идеологиясы ұлттық бағыты болу керек екендігін аңғартады қазір қазақ елі алпауыттардың арасында евразияның қақ ортасында өмір сүріп жатқан жағдайымыз бар біз енді егеменді ел болдық енді нағыз ұлт ретінде дамимыз деген үмітіміздің өзі кәздімгі әлі бұлдырлау сияқты қандай жолға түсеміз деген мәселе күн тәртібінде тұр осы жерде еске түседі мына англияның өткен ғасырда болған атақты ә, премьер министр чершилл айтқан екен англияның ұлттық идеологиясы жоқ англияның бір ғана мүддесі бар ол англияға ұлыбританияда қызмет ету деген екен міне қазір бүкіл әлемде осы ұлттық идеология деген жоққа шығарып жатыр сол әр ел өзінің қамын жасап жатыр қазіргі кезде бүкіл әлемдік дамуды ғалымдардың айтуынша мынадай ә, ұстаным ә, сол жүзеге асып жатқан сияқты әр адам әр ұлт әр халық мемлекет өмір сүру үшін үш нәрсесі мықты болу керек бірінші ә, экономикалық жағдайы екінші адам капиталы үшінші қорғана білу керек дейді біз қазақ ұлты қазақ мемлекеті қандай жолмен жүру керек деген мәселені кеңірек ойлануымыз керек міне осындай кезде абай есімізге түседі өйткені бүкіл әлемнің дамыған елдердің барлығының рухани ұсындары болған мысалы ары бармай бір ғана қытайды алайықшы қытайда конфуций ұлы бүкіл қытай экономикасының қытайдың рухани дамуының ә, негізгі рухани қайнар күші сол конфуцийде жатқан -си сияқты ол енді конфусидің несі тек қытайға ғана емес бүкіл адамзаттық құндылықтарға негізделе отырып қытай ұлтын осы жолмен жүруге шақырды міне қытай ұлты күні бүгінге дейін кәдімгі миллиардтан асып кетті экономикасы қазір әлемдегі дамып келе жатқан дағдарысқа ұшырамайтын экономикалардың бірі міне осы сияқты әр ұлттың өзінің рухани ұстындары бар рухани тамыры ә, жоқ елдің яғни сабақ алатын дәріс алатын тарихы жоқ елдің болашағы да жоқ енді абай дала данышпаны дейміз несімен абай дала данышпаны енді осындай данышпан дегенге көп адам кейде сене де бермейді өйткені абай көп білім алмаған үш ақ ай орысша оқыған діни даланың қарапайым қазақтарының бірі ал бірақ сол абай қалай шықты бұл жерде айтатын нәрсе даланың ұлылығында жатыр халықтың ұлылығында жатыр қазақтар түркі әлемінің сол түркілік болмысты түркілік рухани қазынаны сақтаған ең кәдімгі ұлы халықтардың бірі әлем ә, білім ғылымын ақылын ә, мына кітаптан оқып сол өздерінің тұрып жатқан жеріне жағдайында бейімдеп жасаса абай да өзінің білім ғылымын ең алдымен ата бабамыздың ғасырлар бойы жасаған рухани құндылықтарын сол бойына сіңіріп сол кездегі білім ғылымның дамуынан әсіресе дін ислам дінінің ә, негіздерінен одан қалып басқа да діндердің ә, негізге негізгі қағидаларын басшылыққа ала отырып жалпы қазақ болашақта қандай болу керек қазақ мықты болу үшін не істеу керек деген і білімнің негізін салды міне ә, абайдың ә, ұлылығы сол абай қазақтың ә, қасиетті топырағынан шыққан ұлы даланың ұлы қасиеттерін бойына сіңірген әлемдік өркениеттің өзіне керек жарағын алып соны шығармашылықпен пайдаланып артына өлмес мұра қалдырған әлемдік деңгейдегі ұлылардың бірі ең бірінші ұлттың дамуы үшін ұлттық бірлік керек абайдың ең қалың елім қазағым деп айқайлап тұрып айтқаны міне сені құртып бара жатқан осы білімнің жоқтығы мында ғылымның жоқтығы адамдардың арасында дұрыс қарым қатынастың жоқтығы деп абай осы ең бірінші мәселеде осы бірлікке шақырды абайдың айтуынша осы бірліктің негізгі мәселесі бұл адам концепциясына байланысты адам мықты болу керек қазіргі бүкіл батыстық идеология батыстық білім ғылым бірінші материализмге экономикалық байлыққа ә, сол негізгі шешуші дейді содан кейін барып адам капитал содан кейін қорғана білу дейді ал абайдың айтуынша ең бірінші мәселе ол адам мықты адамның сана сезімі мықты болу керек адамның бойында адамгершілікке толы рухани қасиеттер жеткілікті соны пайдалана білу керек дейді қазіргі ғылымда айтып жатыр адамның бойында барлық қасиеттер бар о ғасырлар бойы жасаған ата бабаларымыздың бойына жинақтаған өмір туралы ілімі білімі тәжірибелерінің барлығы ұрпақтан ұрпаққа беріледі деген қан арқылы міне абайдың айтатыны міне ең алдымен осы адам капиталын жөндеу керек мына заманның әлегіне байланысты әр адам тіршіліктің қамымен жәңда дүниенің қамымен жаңағ теріс жолға түсіп кеткен міне сондықтан да әр адам ең алдымен адам болып қалу керек ол үшін мынадай мынандай ұстанымдарды басшылыққа алу керек деп абай толық адам ыы ұстанымын, ұстанымын принциптерін ұсынды ең бірінші ұлттың үшін адам үшін ең негізгі қасиет ол ұл, ұлттық бірлік деді Ә, бірлікті ә, жүзеге асыратын адамның бойында қасиеттердің жалпы жеке адамға да өзінің руластарына да одан қалды бүкіл қазаққа одан қалды бүкіл адамзаттың баласына зияны жоқ ұлы идеялар ғана адамды ә, біріктіре алады екен міне осындай ә, идеяны ұсынған абай ақыл мәселесін ә, осын барынша айтып кетті мынандай ә, сөзде бар ғой адамның бақытты өмір үшін жердің бетінде барлық жағдай жасалынған адам тек қана бақытты өмір сүру керек ол үшін тек қана ақылмен өмір сүру керек міне сол сияқты әрбір адам ақылмен өмір сүрсе ол адам бақытты болады енді олай бақытты болу үшін не істеу керек деген ә, і абай барынша айтып кеткен бірінші ол алланы сүю керек дейді міне қазір біздің ііі ә, жер бетінде жңғда қақтығыстардың барлығы осы ұлтаралық дінаралық нәсілшілдік түсінбеушіліктерден шығып жатыр бұл жерде ең басты мәселе сол ііі ә, дінімізді түсіндіруде халыққа жеткізуде тәпсірлеуде жатыр тәпсірлеуде жатыр міне ә, абай да осы і ә, ислам дінінің іііі ә, негізгі ә, қағидасы алланы сүюді бірінші айтады алланы сүймеген адам ол ештеңені сүйе жақсы жақсы көре алмайды екінші адамзатты сүю дейді адамзаттың бәрін сүй бауырым дейді ал адамзаттың бәрін сүю деген адамзаттың бәрі дегеніміз не ол ең алдымен адамның өмірге алып келген ата анасы содан кейінгі ағайын туыстары бауырлары Сонан кейін бүкіл қазақ одан кейін бар бүкіл адамзат бүкіл адамзатты сүйе білген адам ол алланы сүйе алады егер сүйіспеншілік жоқ болса адамзаттың баласы қоғамды көзге елестету мүмкін емес дейді сүйіспеншілік деген махаббат қазіргі ғалымдардың айтатын тағы да бір мынандай несі бар сонда адам бақытты болу үшін ол енді тек қана ата анасын сүйіп әйтпесе ағайын туыстарына қызмет етіп әйтпесе өзінің руында әйтпесе туған жеріне қызмет етсе рушылдық жершілдік дейміз ал сонда негізгі қағида қалай болу керек абайдың айтуынша негізгі қағида сен өмір сүрген кезде істеген тірлігің өзіңе де сен ағайын туысыңа да сенің ұлтыңа да басқаларға да пайдалы болу керек басқа бірде бір адамға зиян тимеу керек сонда ы ә, табиғаттың заңы сондай сонда үйлесімдікте өмір сүрсе ол адам бақытты болады дейді саналы азаматтар Ә, ел боламын деген кезде сол жаңа ұлттың төңірегінде бірігу керек ұлттық идеологияның төңірегіне біріксе біздің қоғамымыздың ыыы ә, болашағы зор ал үш үшінші әділеттілік адамзаттың ә, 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 тың баласы жаралған кезде біреу артық біреу кем деп жаралған жоқ бәрін бірдей қылып ақылды да теңдей қылып берді дейді міне сондықтан да адамзаттың балдары бір бірімен қарым қатынас жасағанда әділетті болу керек мынау менің жақыным мынау алыс мынау оңбаған мынау не деген сияқты болмау керек тіпті жаман деген ұғым жоқ ал жаман деген ұғымды адамдардың өздері жасап алған дейді жақсы деген ұғым болды сол жақсының жетпей жатқан жерін жаман тиеді міне сондықтан да адамдар ақылмен сөйлессе ә, ақылмен өмір сүрсе адамдардың барлығы бірдей тең құлы ә, әділетті ііі ә, өмір сүрсе ол адамдар бақытты болады дейді енді ә, келесі төртінші ә, ұстаным ол білім ғылым ғылымға ұмтылуабай осы мәселені көп көтерді е. сонда адам неғұрлым білімді болса неғұрлым ғылымғы жетістіктерін меңгерсе ол адам саналы болады ол адам бір бірімен дос болады ол адам алланы сүйеді табиғаттың заңдарын біледі сонда ол адам алланың бар екендігіне өмірдің орта заңдылықтары бар екен құндылықтары бар екендігіне көзі жетіп айналасымен ііы ә, үйлесімді өмір сүреді бақытты болады дейді міне сондықтан да білім ғылымды білмеудік надандық дейді абайдың айтатыны надандық сондықтан да әр адам ііі білім ғылымды үйрену керек өмірден үйрену керек ғылымды дамыған елдерден үйрену керек сол кездегі он тоғызыншы ғасырда қазақтың жағдайында ыыы білім ғылым ресейде ғана болды ғой қазақтар шетелдермен қазіргідей байланыс болмады ыыы орыстың білім ғылымы басқа елдерге қарағанда жоғарылау болды біз сол қарамағында болдық сондықтан да орыстың тілін үйрен і ғылымын үйрен білімін үйрен жаңадегі оқалы киім кию үшін емес халыққа қызмет ету үшін үйрен деп жаңағыд интернатта оқып жүр талай қазақ баласы деген сияқты осындай көп нәрселерді сол ә, білім ғылымды халыққа қызмет ету үшін керек халықтың өркендеуі үшін керек деген нәрсені айтты ғылым адамзатқа қызмет еткенде ғана ол пайдалы енді абайдың келесі айтқаны қайырымдылық бұл деген әр адам қайырымды болу керек әр адам тек қана өзіне емес өзгелерге де пайдасы тию керек әр адам біреу үшін өмір сүрген кезде ол адам бақытты адам дейді әр адам өзінің ұрпағын өсіреді тәрбиелейді әр адам жаңағде халыққа ауылына мектеп салып жатыр кәдімгі түрлі үй салып беріп жатыр жәңде қайырымдылық қорын көрсетіп міне осындай адамдар бақытты дейді ал ә, енді сараң адамдар Ә, тек қана қарахан басының қамын ойлайтындар олар өмірде бақытты бола алмайды өйткені олардың күндіз түні ойлайтын қайтсем дүниемді сақтаймын бұлардың өмірі арға кеткен кезде жаңағыдай трагедияға айналады дейді енді бүкіл қазақтың ыыы рухани әлемі осы ө, негізге негізгі қағиданы ұстанған енді арға бармай қой бір ғана қарынбай туралы ертегі тек қана дүние жинап байлық ал енді ол не бір жұрттық ә, абай айтады ә, адамды ә, қарнын нағыз адам болатын, осы білім ғылым ә, дейді жаманшылықтың барлығы адам өзін өзін жоғары ұстаса мен-мен болса ә, іы мақтан мақтаншақ болса, аулақ болу керек сонда ол адам қарапайым болады неғұрлым қарапайым болса неғұрлым сол адам олы болады мына әлемдік ғалымдар қазір мына психологтар нелер айтады ең ұлы адам ол қарапайым адам халықпен бірге жүрген адам ал енді халықтан өзін жоғары ұстаған адам ол ұлы емес ііі ә, дейді міне абайда осы қарапайымдылықты әсіресе мынау билік басында жүрген ә, і азаматтарды осы қарапайым болуға халықпен бірге жүруге сонда оны халық оны құрметтеп қадірлейтін і ә, сонда ғана ол халық ә, бақытты болады деген ойда айтады енді келесі пікір абайдың жырлап кеткен адал еңбек барлық нәрсе осы еңбекпен келеді абайдың айтатыны бар кәдімгі адамды барлық жағдайдан қиындықтан алып шығатын екі нәрсе бар ол адал еңбек нұрлы ақыл дейді әр ә, адам ә, өзінің ісін ақылмен істеу керек еңбекпен істеу керек еріншектік деген арамдықпен мал табу деген ол адамның бойына жұқпайды ол арамдық жақсылық әкелмейді дейді ал қазіргі психология ғылымы айтып жатыр ғой бір өтірік айтқанның өзі алдаған арбағанның өзінің бәрі жаңа негативті жағдайлардың барлығы ол адамның организміне ә, негатив әсер етіп оның денсаулығын қорсадые тіпті өтірік айтқанның өзі ііі ә, бір алдап кеткеннің өзі де біреуді алдап ә, ақшасын алып алдым неқылдым деген сияқты нәрселер көп болады ғой кәдімгі соның барлығы ә, түптеп келген кезде адамға негатив әсер етеді екен болашағына жалпы ісіне абайдың айтатыны адал еңбек енді келесі айтатыны өмірге бейімділік әр заманның өзінің ерекшелігі болады бұрын айтатын еді қоғам дами береді алға қарай жақсара береді жақсара береді деп ал қазір ғалымдар айта береді тек қана ә, алға қарай дами бермейді оның ждегі цикл ә, болады кейбір өрлеу де болады кейбір кері кету болады деген сияқты қиын қыстау заңдар да болады тіпті әр адамның өмірінде де, де осындай жағдайлар болады міне сол кезде жаңадгі өмірдің қиындықтарына адам і ә, бейімделе білу әр қоғамның өзіндік ерекшеліктері бар ын табиғаттың жағдайына байланысты сол елдің жаңадегі рухани өсуіне байланысты дініне байланысты ортасына байланысты әртүрлі жағдайлар болады сол жағдайға бейімделу керек дейді суыққа да бейімделу керек ыстыққа да бейімделу керек өмірдің қыспақтарына да бейімделу керек сонда ол ыыы ә, бақытқа баратын жол ол ыыы ә, асфальт жол емес оның жаңадегі ә, бұралаңы да көп тереңі де ойшықыры да көп жол сондықтан ол жолға қиындықпен ғана жете алады адамдар еңбекпен ғана жете алады сондықтан да өмір адамды сынайды өмірдің сынынан өткен адамдар ғана бақытты болады і сондықтан да әр заманның өзіндік қиындықтарына бейімделу керек дейді мысалы біз кезінде социализм кезінде өмір сүрдік мына капитализмге нарықты заманға ауысқан кезде біраз қиналып қалдық қой тоқсаныншы жылдары кәдімгі халықтың жағдайы өте қиын содан кейін екі мыңыншы жылдардан бастап халық кішкене өмірге бейімделе бастады оң солына қарап жан жағына қарап былай былай екен деп бейімделіп де қазір жағдайымыз жаман емес өмір сүріп жатқан жағдайымыз бар сонымен абайдың адам қайткенде бақытты болады деп ұсынған ұстанымдары мынандай болды соған тоқталдық бірінші алланы сүю екінші адамзатты сүю үшінші әділеттілікті сүю төртінші ғылымды сүю ғылымды үйрену одан кейін қайырымдылық одан кейін адал еңбек өмірге бейімдел сосын қарапайым өмір біз міне іі ә, қазіргі заманда алпауыттардың арасында өмір сүріп жатқан жағдайымыз бар жерімізге тілімізге ие боламыз ұлт болып мына заманда қаламыз десек біз осы абайдың үйреткен абайдың көрсетіп кеткен жолмен, абай жолымен жүруіміз керек сонда ғана қазақ елінің болашағы зор көк байрағымыз ikki jelbini yuradi